Оны галактиканы шарлап жүрген ғарышкерлер туған күнімен құттықтап тұрады. Ол ғарыш саласындағы тарихи оқиғалардың куәгері. Ол бірнеше мемлекет басшыларымен кездесті. Өмір жолы осында ерекше сәттермен өрілген Антонина Богданова Байқоңыр ғарыш айлағындағы мұражайдың жетекшісі. Адамзаттың ғарышты игеру тарихын түгендеп жүрген жанмен тілшіміз кездесіп келді. Бұл мұражайға екінің бірі басшыға алмайды. Өйткені ғарыш айлағында орналасқандықтан төңірек түгел күзетіледі. Бізде өзге туристер секілді арнайы рұқсатпен кірдік. Антонина Богданова сөз басын ұлы дала бүйіріндегі Байқоңыр жерінің киесімен қасиетінен бастады. В своем эпосе предсказал будущее этой местности. Бұл маңды Қорқыт атаның жер кіндігі деп айтуы да тегін емес. Өйткені дәл осы жерден алғашқы рет жер серігі ұшырылып, ең алғашқы адам ғарышты бағындырды. Ғалымдар да бұл жердің экватор жазықтығына жақындығын, зымыран ұшырудың қауіпсіздігін дәлелдеп қойған. Аңызға айналған айлақтан алғаш зымыранның ұшқанына да 60 жылдан асты. Сол уақытта жеті қат көкте еңсерген ең озық технологиялық жетістіктер бүгінде мұражай сөрелеріндегі жәдігерлер қатарын толықтырып тұр. Ғарышкерлер мұражайында 10 мыңнан астам жәдігер бар. Соның ішінде ең құндысы мына орталық басқару құрылғысы болып табылады. Дәл осы құрылғы арқылы кезінде аспан әлеміне жол ашылған болатын. Яғни мына кілтті орнына салып, мына түймені басқаннан кейін ең алғашқы ғарыш кемесі зеңгір көкке жол тартты. Антонина Богданова 25 жасында байқоңырлық әскери қызметкерге тұрмысқа шыққан. Содан бері ғарыш айлағында табан аудармай 30 жыл тер төкті. Оның 20 жылын мұражайға арнады. Жолдасымен екі ұлы да ғарыш саласында қызмет істейді. Сондықтан әр жәдігер туралы терең толғаныспен айтады. Мәселен, 1992 жылы ең алғаш ғарышта болған Қазақстанның мемлекеттік туы музейде сақталып тұр. Что такое космодром Байконур для меня? Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін 1992 жылы Байқоңырда сол кездегі атаумен Ленинск қалалық әкімдігі пайда болған еді. Сол жылы 17 шілдеде қала орталығында тәуелсіз Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы салтанатты түрде көкке көтерілді. Ал 27 шілдеде ғарышқа аттанған Ресей және Француз ғарышкерлері қала әкімдігінің өтінішін орындап, Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын ғарышқа ала кетті. Екі аптадан кейін егемен елдің туы ғарышкерлермен қатар жерге аман есен оралды. Қазақстанның ең алғаш ғарышта болған мемлекеттік туы қазір музейде сақталып тұр. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің аспан әлеміне сапар алдындағы баспасөз мәслихатының киіз үйде өткені, Талғат Мұсабаевтың ғарышқа ең алғаш турист алып шығу секілді қызықты естеліктерді Достық орденінің иегері Антонина Богданова таңды таң құрып айтуға дайын. Оны көпшілік ғарышкерлік тарихтың тірі шежірешісі деп біледі. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, хабар 24, Қызылорда облысы.